Бәріне сәлем. Қазір біз Бабан сериалындағы саундтректі ойнап үйренетін боламыз. Бұл мелодияны ойнаған видео менде каналда бар. Егер де көрмесіндер бірінші соң көріп шығып, сосын осында келіндер. Төменге ссылкасын қалдырып кетем. Бұл шығарманың негізгі атауы All In. Бірден айтайын, бұл мелодияның ешқандай нотасыз және де табысыз шығарған болатынмын. Нұрым Қуаныштың бір видеосы бар, машинада ойнаған осы мелодияны. Соған қарап отырып, слухпен шығарып алдым. Сіздерге ең бірінші бөлікті ойнап берем, сосын бастаймыз. Так, бұл жерде мен 4-ші саусақты 3-ші латқа қойып тұрмын, 1-ші тырнаға. Сосын 6-мен 1-ді бірге ойнаймын. Сосын 2-3 деп ойнаймын, ашық. Одан кейін 2-ші саусақты 3-ші тырна 2-ші латқа қоямын да 5 пен 3-ті бірге ойнаймын. Басынан бастап. Сосын мында қоямын. 3-ші тырна 2-ші лат. 5 пен 3-ті бірге ойнаймын. Сосын 2-ші тырна ашық ойнаймын. Потом 2-ші тырна 1-ші латқа қоямын. Қайтадан 3-ті ойнаймын сосын. Тағы да 5 пен 3 бірге 2. Ой, қайтадан көрсін. 5-3 бірге, потом 2. 1-ші лат, 2-ші тырна. Сосын қайтадан 3. Басынан бастап қосамын енді. Сосын 5 пен 3. 2. 1-ші лат, 2-ші тырна. Е, қайтадан 3. Иә, осыны асықпен шығарып алдыңдар. Одан кейін 6 мен 2-ні бірге ойнаймын. Одан кейін ашық 1. Потом 2-ші лат, 1-ші тырна. Потом 3-ші лат. 1-ші тырна. Тағы да бәрін бірге қосайын. Потом 5 пен 3 бірге. 2-ші тырна ашық. Потом 1-ші лат, 2-ші тырна. И 3-ші тырна. Қайтадан. Содан кейін 6 мен 2-ні бірге ойнаймын. 1-ші тырна ашық. 2-ші лат. 3-ші лат. Одан кейін 10-ші латқа түсіп кетемін. 1-ші тырна 10-ші латқа. И 5 пен 1-ді бірге ойнаймын. Сосын 8-ші лат. Одан кейін былай неге қоямын? 7-ші латқа қоямын былай. Барай. Деп ойнаймын былай. 4 пен 2-ні бірге ойнаймын. Сосын 3, 2, 3 деп ойнаймын. Тағы да. Мынадан бастайық. 6 пен 2 бірге. Сосын 1-ші тырна ашық. Потом 2-ші лат. 3-ші лат. 10-ші латқа түсіп кетемін. 5 пен 1-ді бірге ойнаймын. Сосын 8-ші лат. И малая бары. Мына жерде 7-ші латта 1-ші, 2-ші тырналарды басамын да 4 пен 2-ні бірге ойнаймын. Потом 3, 2, 3. Енді толықтап ойнап беремін. Келесі бөлікте біздер 4-ші саусақты 8-ші латқа қоямыз 1-ші тырнаға, 5 пен 1-ді бірге ойнаймыз. Сосын 7-ші латқа қоямыз да 2 рет ойнаймыз. Та-та деп былай. Та-та-та. И 2-ші латқа барамыз 1-ші саусақпен ойнаймыз да. И бары аккорд С ұстаймыз. Былай ойнаймыз. 2 мен 3-ті бірге. С деген былай ұстады. Бары 3-ші латта, мына жақта 3 саусақ бірге. Бұл жерде 2 мен 3 бірге, потом 4, қайтадан 2 мен 3 бірге, сосын 4. Тағы көрсем. Одан кейін. Бұл жерде біздер 7-ші латқа қоямыз, 1-ші тырнада. 5 пен 1-ді бірге ойнаймыз. 5 пен 1-ді бірге. Потом 5-ші латқа ойнаймыз да 2 рет ойнаймыз. Ашып жібереміз. Ойнаймыз да. И мына жерде B7 деген аккорд ұстаймыз. Бары 2-ші латта, мына жерде 2-ші, 4-ші тырналарды ойнаймыз. И 5 пен 3, 2-ні бірге ойнаймыз да. Потом 4, қайтадан 2 рет. Тағы көрсетем. 7-ші латта. Потом 5-ші лат, 2 рет. Ашамыз. И бары. B7. Тағы көрсетем, басынан бастап.
аккорд. Сосын жаңағы 7-ші лад. Шығамыз и бізе. Жалғастырамыз. Келесі бөлікте біздер біріншісін қайталаймыз. Деуінемізді. Сосын біз мынаны мында қоямыз. Үшінші саусақты бірінші струнына 8-ші латқа қоямыз да, мына бірінші саусақты 4-ші струнына 7-ші латқа қоямыз. Екеуін бірге ойнаймыз. Потом мынаны былай 7-ші латқа қоямыз, бір рет ойнаймыз. И 4-ші саусақпен 12-ші латқа кетіп қаламыз. И қайтадан келеміз. Міне. Сосын қайтадан 7-ге келеміз. И мына жерде ЕМ аккордын ұстаймыз. Міне. Былай ұстаймыз, мынаны былай барай қоямыз. И ойнаймыз. Бұл жерде мен 2 мен 3-ті, 5-ті бірге ойнаймын. Потом 4, қайтадан қайталаймын. 2 рет. Сонда тағы да көрсетемін. Сосын 4-ші саусақты 7-ші латқа қоямын да, бағана ойнаған нені қайталаймын. 4-ші саусақты 7-ші латқа, 6 мен нені 7-ні бірге, потом 5-ті егірді. Ашамыз. Сосын аккорд бесем. Бітті. Достар, мінекей разборды аяқтадық. Бұл мелодия гитараны енді бастап жатқан адамдарға өте қиын. Сондықтан, мен сіздерге менің гитара бірінші сабақ деген видеом бар каналда, соны қарап шығуға кеңес беремін. Соны көріп шыққаннан кейін барып, жаңа жаттығуларды жасағаннан кейін барып, осы мелодияға қайтып келіп, асықпай отырып шығарып көріңдер. Бәріне сәттілік, келесі разборда көріскенше.